Мен осы сахармен ауырғым 2021 жылдың сентябрінің, 11 сентябрінен бастап инсулинмен ауырдым, сахармен. Инсулин алдым төрт мезгіл, үш мезгіл кіндіктен де, бір кешке жатарда, сосын саннан бір укол, төрт төрт укол постоянно соны ішіп отырмын. Осы 2022 жылдың, 2022 жылы 6 июньнен бастап осы мынау дәрілерді, А мен В, спирулина, мына осы, осыны үшеуін ішіп келе жатырмын. Белім мен аяғым қақсап, масқара, жатқызып, түн баласына жата алмайтын, қақсайды. Қақсағанда не күндіз ұйқы жоқ, не түнде ұйқы жоқ. Содан осы жаңағы мынау осыны өзімнің қызым Айсұлу алып берді, осы үш дәріні. Осы үш дәріні қалай іштім, соны алғашқыда, бастапқыда ауырды қақсап, содан 25-ке дейін көтерілді сахарым осыны іше бастаған. Енді қазір 25-тен енді төмен қарай постепенно түсіп жатыр, 16-ға дейін. Қазір пока 16-ға дейін түсіп тұр, бұрынғыдай емес енді қазір. Бұрын қақсап жата алмайтынмын мен, қазір ауырғаны да басылып, кішкене кішкене бұрынғыдай емес, азайып, ауырғаны басылып келе жатыр сол. Қазір енді инсулин аласыз ба? Жоқ, осы 22 жылғы осы июньнің 6-сынан бастап мен инсулин алған жоқпын. Бірыңғай осы да, осы спирулина мен осы А, В үшеуін ішіп келе жатырмын. Инсулин алған, пока алған жоқпын. Енді қазір қалай, самочувствиеңіз қалай? Қазір жаман емес, бұрынғыдан көп жақсы. Кішкене бұрынғыдай қатты ауырмайды, бір күннен күнге саябырлап ауырғаны басылып келе жатыр. Ұйқыңыз қалай қазір? Ұйқым тыныш, түнде жақсы ұйықтап. А бұрын мынаны ішпегенде қалай ұйықтадыңыз? А бұрын бұны ішпегенде бұндай ұйықтаған жоқ, не күндіз, не түнде ұйықтай алмадым. Белім мен аяғым қақсап, түн баласына да, күндіз де жатқызбайды. Қазір енді инсулинді мүлде алмайсыз, иә? Қазір мына осы июньнің 6-сынан бастап инсулинді тоқтатып, қазір осы дәріні ғана ішіп жатырмын. Мына жерде мен бақылағаным, сіз мына жерде жазып отырады екенсіз, иә? Иә. Қай кезде бастадыңыз, бәрін, иә? Сол Қазір жиырма қарашы. 21 жылдың сентябрьдің 1-інен бастап дәріні. Сонда мынау сіздің Инсулин. басталған Мынау күніңіз, осы иә? Иә, осы июньнің 6-сынан бастап осы инсулин немес, спирулина мен осы А, Б дәріні ішіп келе жатырмын. Сонда мынау бастағаннан Мынау кейін бастағаннан уже 25-ке дейін көтерілді, иә? Көтерілді. Аха, басында, иә? Басында, сосын Енді кейін қазір содан азайып келе жатыр. Енді мынау қазір соңғысы осы 16,6 болып тұр. Мынау 26 26 июнь, иә, 2022 жыл, аха. Июнь. Қазір енді қазір 16-тан 6-ға түсіп тұр пока. Неше күн іштіңіз қазір? 16 күн. 16 күн дегенде осындай нәтиже беріп Иә. тұр, иә? Нәтижесі болып тұр. Жақсы, рахмет сізге, ауырмаңыз, Алла шипасын берсін.